Тамирис патшайым, атаңызға айналған сақ масагеттердің ханшайымы. Бұл патшайымның есімін барлық қазақстандықтар біледі. Ол туралы көптеген кітаптар жазылған және фильмдер түсірілген. Бірақ біз бүгін сіздер естімеген ақпаратты айтамыз, көрсетеміз. 3000 жыл бұрын қазақ даласында атақты аталарымыз қуатты сақ тайпалар өмір сүрген. Гректер оларды кентаврлар деп атап, оларды атаңызға айналдырған екен. Көне грек тарихшысы Геродоттың дерегінде сүйенсек, әйгілі Геракл да сақ халқынан шыққан екен. Сақтардың жерлерін ешкім жаулап ала алмаған. Дұшпандар сақ әйелдерінен өлердей қорыққан, өйткені олар ер азаматтарымен тең дәрежеде соғыс өнерін көрсете білген екен. Сонымен бірге батырларды ерлікке жерлендірген. Сақ патшайымы Тумардың есімі ежелгі жазбаларда Тамирис деп көрсетілген. Тумар масагеттердің патшайымы, скиф халқының көсемі, Ишпахайдың ұрпағы, скифтердің патшасы, Медийдің шөбересі, масагеттердің патшасы, Сыпырдың қызы немесе немере қызы екен. Кстати, сіздер жеті аталарыңызды білесіздер ме? Білсеңіздер, біздің комментарий бөліміне жазып кетіңіздер. Көрейік, кім мүмкін мына жерде туысқандары отқан шығар. Ол бала кезінен әскери іс-қимылдар мен қару-жарақ пайдаланатын ортада өскен. Әкесімен бірге қуғыншылардан көп рет қашып құтылған. Ал 5 жасынан бері асау атқа мініп жүрген. 6 жасында қолына ақина қысқа семсерді ұстап, жаттыға бастаған. Патшайымның анасы Тамиристің сәби шағында қайтыс болған екен. Кішкентай қызды әкесі тәрбиеледі. Тамирис бой жеткен соң Тигра хауттардың билеушісі Рустамға тұрмысқа шықты. Ханша ұзақ уақыт бойы үйлену тойының дұрыстығына көп шүбә келтіріп жүрген екен. Алайда бір күні Рустамның жадыраған күлкісін көріп, отау құруға келіседі. Не деген махаббат дейсің, құдайым ау. Үйлену тойынан кейін көп ұзамай Тамиристің әкесі дүниеден озды. Осыдан соң өкімет Тамиристің қолына көшті. Әкесі өлгеннен кейін жалғыздығы жанына қатты баттады. Ал күйеуі бар уақытына той томалаққа арнап, аң аулаған екен. Қазіргі күйеулері бар ғой, сол сияқты. Жұбайлардың арасы салқындай түседі осыдан кейін. Сол кезде Тұмар және сақшы Бақтиярдың арасында махаббат сезімі оянады. Тамирис Бақтиярды қатты жақсы көргеніне қарамастан, ол опастық жасаған болатын. Ол кездерде де Санта-Барбара болған сияқты. Біздің заманымызға дейін 530-529 жылдары Мидия елінің патшасы Кир көптеген елдерді өзіне бағындырып, Азия әміршісі атағына ие болыпты. Ұлы далаға қарсы жорыққа шықты. Шайқастардың бірінде Кир патшасы Тамиристің жұбайы Рустамды өлтіріп, Тумардың баласы Сыпырды қолға түсіреді. Тұтқында Тамиристің ұлы да мерт болады. Ал Кир көшпенділері еліне елші аттандырып, олардың ханшасына өзіне тұрмысқа шығуын сұрады. Сонымен бірге бір халыққа бейбіт жолмен бірігу туралы ұсыныс жасады. Тұмар Кир патшасының ұсынысын қабылдамай, оның қанға тоймас басын қанға тұншықтыруды уәде етеді. Ақыры сөзінде тұрған патшайым парсыларға қарсы ұрыс жүргізеді. Осылай масагеттер жеңіске жетеді. Шешуші айқаста сақ әйелдері қатысқан екен. Бұл оқиғаны грек тарихшысы Геродот ең кескілескен және ұлы шайқас деп суреттеп кеткен екен. Ал Бақтияр жасаған опасыздықтың кесірінен көптеген сақ жауынгерлері ұрыс даласында қаза тапқан. Тамирис Бақтияр мен Кирдің бастарын шауып алып, қан толтырылған сабаға тығып, аңсағаның қан еді, іш енді соны деп айғайлаған екен. Алғыр стратег Тамиристің халық арасындағы беделі зор болды. Ол дүниеден өткен соң 3 бірдей әмірші сақ мемлекетін басқарды. Сонымен бірге халық арасында мынандай әңгіме бар. Сақ әйелдерінің жауынгерлерінің рухы биік болғаны соншалық олар өз тайпаларын қорғау үшін бәріне де дайын болған. Осылай ұрысты тиімді қолайлы әдіспен жүргізу және садақ ату үшін жауынгер әйелдер кеудесіндегі сүт бездерін алып тастаған екен. Айта кету керек, 1906 жылы ашылған астероидке Тамирис есімі берілген екен. Тамирис қазақ қыздарының арасында ең танымал есімдердің бірі. Кейбір деректерге қарағанда темірді майыстыру, темірді қирату мағынаны білдіреді. Сонымен қоса ол ирандық томрус сөзінен шығуы да мүмкін. Достар, осымен видео аяқталды. Бізге міндетті түрде лайк қойыңыздар. Осындай тың ақпаратты біз сіздерге жеткізе береміз, ізденістеміз, әрдайым сіздерге видео дайындаймыз күн сайын. Қазақ тілді контентті қолдайық.